12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Өркениетті қоғамда жеке тұлға өзін-өзін қалай дамытады? Біздің өміріміздің айнымас бір бөлшегіне айналған әлеуметтік желілердің жақсысынан үйреніп, жаманынан жиреніп, оны мәдениетті қарым-қатынас құралына қалай айналдырамыз? Жастар мемлекеттің ертеңі. Оларды заманға бейімдеп тәрбиелеудегі жаңа көзқарастар қандай? Біз осы және басқа да сұрақтарды алдағы бағдарлама барысында бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар, студиямыздың бүгінгі қонағы белгілі журналист, блогер Өркен Кенжебек мырза. Өркен, студиямызға қош келдіңіз. Мынау кез келген елдің қуатты болып, әлеуетті болуы үшін оның әрбір тұрғыны интеллектуалдық жағынан да, құқықтық жағынан да, жалпы жан-жақты сауатты, білімді болу керек. Ол үшін әрбір жеке тұлға өзін-өзін дамыту керек. Жалпы жеке тұлға өзін-өзін қалай дамытады? Жеке тұлға ең бірінші өзін дамыту дегенде маған өзім бір ұстанатын бір принципім еске түседі. Қазір қандайсың? Жалпы өзің сондайсың деген. Тұлға өзін дамыту үшін ең бірінші өзінің бір шегін білу керек, яғни мүмкіндігін. Қазіргі тілмен айтқанда мүмкіндігін, амбициясын дейміз ғой, шектеп. Нақты, мысалы, мен қазір енді өзім сөйлей аламын, жаза аламын деген секілді. Болды, басқа нәрсеге араласпаймын. Енді осы екі қабілетімді дамытып, осылай өмір біткенше нәпақам табам, елге пайдам келтірем деген секілді. Яғни біздегі ең бірінші проблема сол, көп адамдар өзінің мүмкіндігін не тым шексіз сенеді, немесе бағалай алмайды да, қажетсіз нәрсемен айналысады, немесе тым шамасы келмейтін нәрсеге ұмтылады деген секілді. Сондықтан да егер біз шамамызды анық білсек, ұмтылатын дүниеде негізі жақындай береді, былайша айтқанда. Шамасы шегі болады да. Әйтпесе арман қиял деген ол. Таусылмайды ғой. Шексіз дүние ғой, иә. Енді мына әлеуметтік желі қазір қоғамның бір қатты байланыс құралы болып тұр. Байланыс құралынан гөрі бұл енді басқа жақтарға алып кететін жақтары көп әлеуметтік желі. Осы саланың бір медиа лектор ретінде жер-жерде лекциялар, семинарлар өткізіп жүрсің медиа лектор ретінде. Түсініктірек нақтырақ біздің көрермендер үшін де айта өтсеңіз. Бұл енді әлеуметтануда дамбар саны деген бар. Оны бір қарапайым түрде айтатын болсақ, мысалы тойда бір 7-8 адам отырса, бір әңгімесі ортақ болады бір әңгіме. Сонымен бір 9, 10, 11, 12 адам келсе, әңгіме міндетті түрде екіге бөлінеді бір. Ары қарай тағы адам келсе, әңгіме үшке бөлінеді. Ортақ тема деп айтамыз ғой. Сөйтсек, бұл өзі ғылыми заңдылық екен мысалы. Бір шайдың үстінде 8 адам ғана бір тақырыпта әңгіме айтылады. 9-шы адам болса, міндетті түрде әңгіме екіге, екінші арнаға ауысады. Иә, жарылады. Сол секілді дамбар саны деген бұл. Мысалы, қазір Facebook-та қанша 2 миллиардтың үстінде адам тіркелді дейміз. WhatsApp-та 1 миллиард, Instagram-да 600 миллион адам. Біз сол шектен асып кеттік. Яғни біздің араласатын адамдарымыз тым көп. Достықтың да шегі болады, жаулықтың да шегі болады. Яғни адам бір ортада бір қораға жинаған секілді ғой. Тым көбейген кезде уже бірін-бірінде жаудықта бастайсың. Бірін-бірін жаңа пікіріне келіспеушілік, бірін-бірінде жаңа қарадай жаңа қас көру, жалпы негативті жаңа Facebook-та жаңағы туындап жатқан негативтің көпшілігі сол, менің ойымша сол ғылымда дәлелденген бір заңдылықтан аттап кетуіміз, дамбар санынан асып кетуіміз. Өйткені мысалы батысты қарасаңыз, оларда жаңағы ең мықты деген блогерлердің өзі ары кетсе бір Facebook-та 500 мың досы бар болса, олар керемет блогер саналады. Олар үшін бұл енді сұмдық. Қалай айтсақ, олар да жетпеген жетістік. Батыс әлі жетпеген жетістік. Біз баяғыда жетіп қойдық, 30-дық тұрмақ, 10-дықта жүрміз бұл жағынан. Бірақ осы жағынан жеткенмен біз өз өзімізге қарсы келіп жатырмыз. Тағы да қанша оқырманымыз көбейгенмен, сонша оқырман ішінде бірін-біріне килігіп, бірін-біріне жаңа топқа бөлініп, ағымға жарылып деген секілді бірін-бірін сөзін тыңдамай қарсы шығып жатыр. Осыны біз үйретеміз. Яғни осындай ортада енді бұдан қашып кете алмаймыз. Енді осы дүниені қалай енді қазақтың или адамның өзінің пайдасына жарату, былайша айтқан кезде. Осының барша жолын үйретеміз. Пост жазудан бастап сторителлинг дейді. Ақпараттың ағын айыру, қарасын айыру, факт-чекинг және қоғамдық пікірді басқаруға шейін үйретеміз. Енді мына әлеуметтік желі арқылы келетін ақпараттар бар ғой, түрлі ақпараттар. Ағыны мысалы, көп адамдар өзінің басындағы миы бола тұра, енді қазір ғалымдар дәлелдеп отыр, соның бір 2-3% ғана пайдалана біледі, қалғаны пайдаланылмай өмірден өтіп кетеді. Сол сияқты көп адамның қолында негізі қымбат-қымбат қазір қол телефондары бар. Бірақ соның тек түрлі сообщениелер немесе әртүрлі хабарлар ғана жіберетін 1-2% пайдаланады. Негізі толық мүмкіндік оның да пайдаланылмайды.
керісінше оның зиян жақтары тек ақпарат алмасу, әртүрлі видеолар, әртүрлі жаңағы әзіл сықақ бірдеңелер немесе бір жауыздық хаттар арқылы алысу арқылы ғана бір-біріне осы телефонды пайдаланады. Қазіргі осы ақпарат алысудағы, мысалы, ақпарат пен адамның байланысы, қандай ақпараттар адамға пайдалы, бұның қазір медицина саласында дәлелденіп жатыр осы тұрғысынан. Енді ол 1961 жылы Гагаринді ұшырған кезде байқоңырдан біздің сол кезде айтады, сол кездегі EVM енді компьютерлердің қуат күші қазіргі iPhone-нан, Samsung-тан кем үш есе әлсіз болды дейді да. Сондай компьютерлермен қаршыға адам ұшырып, жаңағы итті де адамды да аман-есен алып қайтты ғой. Ал біз сол замандағы компьютерлерден 10 есе, 20 есе күшті сотканы ұстап отырып, оны WhatsApp-тан артық дүниеге пайдаланбау, ол әрине өзімізге ең бірінші қиянат. Енді қалай пайдалану керек деген кезде, бұл тағы да жаңағы секілді, ең бірінші тыйылу керек, содан кейін барып істеу керек. Тыйылғанда мен жиі айтатын екі мысал бар, мысалы маған WhatsApp-пен келетін әзіл сықақ вайнерлердің бір вайндарын прикол дейікші, енді қарамаймын ешқашан, ашпаймын да қарамаймын. Өйткені сен мысалы бір шошқаның балшыққа ойнағанда бір күлесің, тағы біреудің бір күлкісіне тағы бір күлесің, ақыр соңында көріп ең соңында нақты неге күлерін білмей қаласың да ғой. Шын мәнінде соған күлуге тұратын әзіл ме, жоқ жай ғана бір тырқ еткенге ырқ ету ма, яғни әзілдің шегі түсіп кетеді. Одан кейін WhatsApp-пен келетін мысалы жаңағы түрлі жаңағы таразда қыздар төбелесіп жатыр, болмаса ана жақта біреудің басы шылынып кетті, біреудің денесін таптық деген чернуха дейді орысша айтқан кезде. Видеоны да қарамаймын, өйткені оны қарай берсең тағы да жүрегің қарайды да, содан кейін шынымен де қайыруға тұратын дүниеге қайыр қалмай қаласың, яғни шегін адам өзі білмей қалады да. Сондықтан да мен жиі айтатын дүние бар, яғни бір түзелу үшін бірінші тыйылу керек, яғни қайғылы жаңағы чернуха видеоларды қарамау, әзіл сықақ видеоларды қарамау, содан кейін ақпараттың өзін электен өткізу. Енді Сократтың үш сүзгісі деп айтамыз ғой, ол ақпарат саған пайдалы ма, ол ақпарат сен өзің көрдің ба, анық ол ақпарат бір ізгілік, жақсы хабар ма деген секілді. Егер осы үш сүзгіден өтпесе, онда керек емес деп Сократ енді досының сөзін тыңдамай қойды ғой. Сол секілді әлеуметтік желіде де сондай, сен естігелі бөліскелі тұрған ақпаратын, лайк басқалы тұрған ақпаратын осы секілді бір сүзгілерге сай келмесе, онда керек емес. Сосын мына әлеуметтік желі болсын, интернеттегі нәрселердің барлығын шындық деп қабылдау көп адамдар шатастырады. Мысалы бір адамдар бір ойынан бір ауруына байланысты, дертіне байланысты диагноз қойылады. Сол диагнозды интернеттен қарайды да, кез келген ол ауыр дертке ұшыратады деп, ол тіпті өлімге алып кетеді деп ол жерде ақпарат беріледі, соны оқып алып кетіп қалып жатқан жағдайлар болады. Осылардың бір анық қанығын бір Құранда айтады ғой, адамдар мен жындарды өзіме құлшылық етуге жаратма. Жалпы өзі адам өзі бір нәрсеге сыйынбаса тұра ма, соны бір қалыптасып қалған установка дейміз ғой, бір тұғырға бір сүйенгісі келеді. Мысалы бізге дейін төрт кітап түсірілгенде, жаңағы біздікін есептегенде енді төрт кітап деген кезде адамдарға бұрын жеңіл болатын, бір мәселе туды, мысалы айталық Құранды ашты, тапты, сол мәселенің шешімін сол Құранға байланысты, или Інжілге, или Тауратқа деген секілді. А қазір ондай емес, мыңдаған миллиондаған ақпарат көздері бар. Сол кезде адамдарға негізі жаңдай бір тұрғыға сүйеніп арқа сүйеп үйреніп қалған адам негізі жалпы болмысы зады, мың миллиондаған ақпарат келген кезде ол кәдімгідей шат зат та, кәдімгідей лағат. Мысалы талғамай тамақ деген сияқты, иә, көріп жатырмыз. Мысалы қаншама беделді деген газеттердің өзі қазір сайттармен жарысқа түсемін де бір рейтинг үшін. Мысалы төс үлкен әншілердің рейтингі деген секілді, мысалы да енді жариялап, мысалы қор босқа 80-100 жыл бойы жинаған репутацияларын өздері шөміштеп шашып жатыр да. Яғни бұл айтқан кездер балалық ауру, бұдан да бір өтеміз. Менің ойымша қазір фейсбуктан да адам өзі жиірек келе жатыр. Жалпы өзі динамика бойынша қазір фейсбуктың адамдар саны азайып бара жатыр, жалпы әлем бойынша да, Қазақстан бойынша да. Өйткені оған бір себеп, фейсбукке жаңа жастар, жас буын келе жатыр да, а олардың ата аналары қазір біз мысалы осында отырмыз ғой фейсбукта, жастар өздерінің жазбаларын әке шешесі оқығанын қаламайды, сондықтан да олар жаңағы вконтакте де, инстаграмда. Сондықтан да өзі бұрын бар адамдар өліп жатыр, өлі аккаунт, уже 50 миллион аккаунт бар дейді фейсбукте. Біріміз мынандай, баламыз мұнда келгісі, сондықтан да фейсбук өз өзін былайша айтқанда өлтіріп жатыр да, динамикасы азайып жатыр. Сондықтан да қазір адамдар бәрі, менің ойымша, сол баяғы салалық блогтарға, колумнистикаға кетеді деген ойдамын. Ойда емес, жалпы өз солай, өз заңдылық солай.
Енді мына журналистика, блогерлік пен журналистиканың арасында әлде де бір бітіспейтін дау бар да. Біреулер блогер журналистикаға бір балама қосымша кірме деп айтады, немесе дилетант деп айтады. Немесе блогер болашақ журналистердің орнын басады деген де бір осындай. Сосын өзіңіздің қазір шет мемлекеттерде жүрген көп сапарларыңызды көріп жүреміз. Ел арасында осы өркенде жұмыс істей ма, немесе осы шетелде жүре ма деген осы бәріне қалай уақыт тауып, біріншіден үнемдейсіз, екіншіден блогер мен журналистің қандай айырмасы болуы мүмкін? Бірінші блогер мен журналист деген кезде блогер бұл ешқандай міндеттемесі жоқ, ешқандай бастығы жоқ, тәуелсіз ғой, корректоры жоқ. Тәуелсіз деп енді шартты түрде айтуға болатын шығар, иә, сондай бір адам. Яғни былайша айтқан кезде ол белгілі бір болып жатқан, мысалы қазір осы жерде бір Астанада бір үйде түтін өртеніп жатыр деп салып жіберіп, бірақ ол үшін ол жай ғана бір салют атып кетуі мүмкін, ол жанып кетуі мүмкін, үйде ешқандай жауапкершілік жоқ та оның. Бірақ сол блогердің таратқан ақпаратын зерттеп тексеру, анықтағанға жету ол журналистің негізгі кәсіби міндеті. Журналист өйткені бақ туралы заң бар, редакцияның ішкі саясаты бар, өзінің цензурасы бар, ішкі цензурасы. Кәсіби этика дейміз мысалы журналистикада. Блогерлікте ешқандай ережеге бағынбайды, бұл ережесіз жекпе-жектің, MMA-дің күрескерлері секілді ғой. Сондықтан да екеуі менің ойымша екі бөлік майданның күрескерлері. Сарбаздар. Журналист менің ойымша бәрібір құрметті. Мен мысалы қазір бұрын блогер десе, осыдан бір 3-4 жыл бұрын блогерлік мода болған кезде мақтанатын енді блогер деп атаса екен деп тұратынмын. Қазір керісінше блогер деп атаса сәл кішкене ренжимін, өйткені блогерліктің деңгейі түсіп кетті. Керісінше қазір бірінші мен журналист деп атасыншы деп тұрамын. Солай деп атауды да талап етемін, өйткені мен 10 жыл журналист, 7 жыл блогер деген секілді. Яғни біреуінде талап бар, біреуінде талап жоқ. Менің ойымша негізгі айырмашылығы осы. Ал саяхат деген кезде бұл осыдан 5 жыл бұрын қызығушылығым басталды. Содан бері міне 30-шы елім Армения болды. 5 жылда 30 елде болдым. 30 ел. Аха. Көп емес, бірақ болады. Жалпы саяхат деген кезде ол мен былай түсінемін, адам қазір интернеттен бұрын кітаптан алған білімді бұл осы өмірде тексерудің бұл бір жолы, енді верификация дейміз ғой. Өйткені ақыры не деймін, бүгінгі әлем осыған мүмкіндік беріп тұр. Ақыры сол кетіп жатқан ақша, ақыры әлем жатарылып баратыр. Неге өмір қысқа дегендей, сол алған білімінді баяғыда қиялдаған дүниені өмірде барып көрмеске де мысалы. Ол жаңағы Сиандағы терракота әскерін, Египеттегі Хеопс пирамидасын дегенде әрине кітаптан көргеннен өмірді көрген жақсы. Содан кейін жалпы бұл кітапта интернетте алынбаған білімді саяхатта аласыз деп ойлаймын. Өйткені мысалы мен Малайзияға барғанда алған білімім ол елде мысалы декреттік демалыс жоқ екенін біліп қайттым. Мысалы Сингапурда мысалы сайлауда төмен дауыс берсең саған метрода жүру құқығынан айырады деген секілді. Мысалы Америкаға барған кезде былтыр мысалы Вермонт штатында үлкен жемқорлық болғанын айтты. Мысалы енді біз тым идеал көреміз ғой көп елдерді. Сол секілді көп жағдайларды бір іштен білесің. Мысалы Қытайда болсаң жаңағы Конфуций жайлы қанығасың деген секілді. Бұл бір әлемді бұған дейін таныған әлемді екінші рет тану ғой, былайша айтқанда шын кейпінде. Иә, шын кейпінде. Сол үшін саяхат ұнайды. Сол барған елдермен өзіміздің елді іштей салыстыру бола ма барған кезде бір әртүрлі? Енді көбінесе дамыған мемлекеттерде болдыңыз ғой, енді ол әртүрлі мемлекеттерде. Енді әрине болады, бірақ енді қалай дегенмен осы мен болған 30 елдің ішінде Қазақстан әрине қай жаңалық барасаңыз да Қазақстан бір бақыты да сол, біздің негізі әрине кеңес үкіметін көп сынаймыз ғой, бірақ бір жақсы да түсі сол кеңес үкіметінің көп бір артықшылықтарын алып қалғанбыз. Мысалы жаңағы декреттік демалыс деген секілді. Мысалы әлем бойынша 64 елде ғана декреттік демалыс береді екен. Соның ішінде Малайзия кіреді. А декреттік отпуск деген мысалы Малайзияда бала туғаннан кейін жеке компанияда болсаң бір апта, мемлекеттік компанияда болсаң орында органда жұмыс істесең екі апта демалыс көреді, ешқандай жәрдемақы жоқ. Баламен жұмысқа келіп ары қарай істеуің керек. Туғанша жұмыста жүресің деген секілді. Яғни көбеюге қатты мүдделі емес қой. Жоқ, енді олар айтады 30 миллион бізге жетеді дейді. Біз енді ал енді айтайын деген біздегі декреттік демалыс бұл негізі Совет одағынан қалған сарқыншақ. Енді сарқыншақ деген жаман мағынасында. Бірақ біздің халық үшін, қоғам үшін жақсы болып тұр. Сондықтан да Қазақстан ана тағдырына бір қызықтығы географиялық саяси кеңес үкіметінде бір кейбір жақсы тұстарын ақ қағанбыз. Адамға бір лайықталған дейді. Қарапайым адамдарды бақытты болуға лайықталған кейбір игіліктерін. И жаңа заман либерализм дейді мысалы жаңағы. Адамды қазір бұрынғыдай өлтірмей жаңағы өмір бақи түрмеге қамайтын болдық деген секілді. Мысалы да енді ізгілендіру былайша айтқанда батысында, шығысында, Совет одағында барша бір
ең жақсы тұстарын өзімізге алған секілдіміз. Ең бастысы осыдан енді айырылмай барынша ары қарай осыны алып жүру, осы игіліктерді, игіліктің үстіне игілік қоса беру ғой. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, журналистика мен бәрі блогерліктен деңгейі биік тұрады деп. Енді қазіргі жаһандық заманауи журналистке мысалы маман дайындалып жатыр ғой. Соған қандай талаптар қойылады? Бұл қазір бәсекеге қабілетті болмаса, журналист дегеннің өзі қанша тіл білесің, сонша адамсың дегендей қағидалармен. Енді ең бірінші айтайын деген, қабілеттің бәрін үйренуге болады. Оны қазір машық деп жатырмыз. Мысалы, Photoshop, Edit-ті білу, монтаждай білу. Бірақ ең басты қабілет журналист үшін қазір storytelling деп аталады, яғни қазақша айтқан кезде хикаяны айта білу, әңгімені жаза білу, шығына ойында тілінде тұрған дүниені әдемі қып сенімді түрде жеткізу, storytelling. Осыған байланысты осын машықты меңгерсе, кез келген адам журналист шығаруға болады деп ойлаймын. Өйткені мен мысалы өзімді байқампаз адамым деп есептемеймін, бірақ менде мынадай бір журналистикада ең оңай жанр бар, оның аты бақылау дейді. Мысалы Астана қаласында күн жауып тұр, сен аялдамада тұрсың. Анау гүлді суғаратын машиналар гүлді суғарып жатыр, аспанында жаңбыр жауып тұр. Сонымен былайша айтқан кезде сен Кембридж бітіру міндет емес, бірақ қарапайым ғана бақылау арқылы сенде ой туады. Аспанда жаңбыр жауып тұр, гүлді суғарып тұр. Неге олар кеше бір күн бұрын Қазгидрометтің ауа райын қарамайды? Мысалы деймін да, бұл үшін бір Google керек емес, диплом керек емес. Жай ғана адами бақылаудың нәтижесін ал енді осыны сен мұны білдің ғой, енді осыны жазып көрші. Мысалы, бір рет әдемі қып жұмырлап жазып көрдің, лайк алдың, сәл болсын мойындалдың. Болмаса тағы да остановкада тұрсын, бірінші кластың оқушылары кетіп жатыр, арқасы майысып жатыр, 6 килограмм рюкзагы ауыр. Жай ғана ой келеді, неге осы 6 кітаптың жинақтап бір электронды дәптерге не емасқа кіргізбеске. Ақыры сол 6 кітаптың бағасы бір электронды дәптердің бағасына татиды, бір 30 мың теңге деген секілді. Мысалы деймін да, бұл ешқандай да бір білімнің, журналистік зерттеудің қажеті жоқ. Бұл жай ғана бақылаудан келген ой. Айтайын дегенім, адамның бәріне ой келеді, бірақ сол ойды жаза білу, төгілтіп әдемі формада видеомен мысалы түсіріп алсын, аудиомен салып подкаст жазсын. Көп адамдар жолын білмейді. Форма подача дейміз ғой. Ал егер осыны үйретсе, кез келген адамнан жаңа блогерді, журналистті жасауға болады деп ойлаймын. Өркен, жалпы өмірде талантты адам көбірек жетістікке жете ме, әлде еңбекқор адам көбірек? Жоқ, еңбекқор міндетті түрде. Мен де басында талантты деп ойлаймын, бірақ талант деген ол бір жаңа ракетаны аспанға алып шығатын жаңа энергия блок секілді ғой. Артындағы, иә. Бітет, біткеннен кейін сені тастап өзі өз бетімен ұшып кетеді да. Сондықтан да көп адамдар талантына сеніп 30-40-қа шейін жүреді де, ішкі отымен. Кейін ол талант тастап кеткенде бұрынғыдай жаза алмай қалып, бұрынғыдай өлең шығара алмай қалғанда күйігін шараптан алады, әлде өмірден қошайысып кетеді деген секілді. Ондай мысалды мен екі-үшін жақсы білемін де енді ол. Сондықтан айтып отырмын, жай бұл кітаптан оқығаным емес. Сондықтан еңбекқорлық көп нәтижеге жеткізеді деп ойлаймын. Өркен мырза, бізге уақыт бөліп арнайы келгеніңіз үшін үлкен алғыс айтамыз. Алдағы уақытта сіздің шығармаларыңызға шығармашылық табыс тілейміз. Осы саладағы жетістіктерге жете беруіңізге тілекшіміз. Біздің бүгінгі бағдарламамыз осы жерден тамам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.